Ты первый. Ассаламу алейкум, достар. Міне тағы да Скотт Эдгинстің қатысуымен бір киноға шолу жасамақпын. Кезекті киномыз 2019 жылы шыққан «Тройная угроза» деген керемет кино, ал кеттік. Басында кәсіпкер әйелді көрсетеді. Есімі Сяо Цан. Содан кейін бір топ сарбаздарды көрсетеді. Барлығымызға таныс актерлар. Олар жергілікті индонезиялық ауылға шабуыл жасайды. Ол ауылда басты кейіпкерлеріміздің біреуі бар еді. Оның әйелін атып тастайды. Юко Ювайс деген актер. Сосын тапсырмамен келген сарбаз Тони Джамен төбелеседі. Содан маңайда жарылыс болып, екеуі де екі жаққа ұшады. Негізі келген басты сарбаздардың үшеуі американдық, ал екеуі азиаттар. Сосын барлығы бір жерге кіреді. Ол жерде Майкл Джей Уайт жер төлені ашсын деп бұйырады. Сосын астына жігіттер түседі де сақалы өсіп кеткен Скотт Эдгинсті шығарады. Сосын ғимарат жарылып кетеді. Ал Юко өзінің әйелінің көз жұмғанына жылап отырады. Біраз уақыт өткен соң Юко бір төбелес алаңына барады. Ол жерде бағанағы Тайгер Чен мен Тони Джа жүреді. Тони Джа бір қарсыласпен төбелесіп, әдеттегідей шынтағымен басын жарады. Сосын Юко Ювайс Тайгермен шығады. Юко болса оларды таниды ғой. Бар ызасымен Тайгермен төбелеседі. Екеуі де жақсы, сөз жоқ. Бірақ Тайгер Юконы жығады. Сосын әлсіреген Юконы қандастары бөлмелеріне апарады. Әр жағынан тамақ береді. Содан кейін Тони мен Тайгер барлығын айтады. Сөйтсе олар әлгі американдықтарын мақсатын білмеген екен, жай ере салған. Нәтижесінде жазықсыз адамдарды өлтіріп кеткен. Онымен бірге әлгі үшеуі мына екеуін лақтырып кеткен екен. Бұлар кетерде жарғыш орнатып кеткен, бірақ мына екеуі аман есен тірі қалған. Енді біз біргеміз, бізде бір жау дейді. Содан мыналар ұйықтап кетеді. Оянса Юко қашып кеткен екен. Артынан полиция адамдары келіп Тони мен Тайгерді алып кетеді. Юконың өз жоспары бар еді. Ал американдық үш жігіт әлгі екеуінің тірі қалғанын біліп қояды. Кәсіпкер Сяо Цан бір бағдарламаға сұхбат беріп жатады. Ол әйел қайырымдылықпен айналысады. Солай әйел ғимараттан шығып бара жатқанда бір адамдар шабуыл жасайды. Жаңағы әйел қашып кетеді. Сосын полиция бөлімшесіне барады. Ол әйелді ешкім түсінбейді. Сол жерде Тайгерді әкетіп бара жатқанда Тайгер ана әйелді танып қояды. Бір кезде осы бөлімшеге атыс жасалады. Сол кезде Тони мен Тайгер ана әйелді өзімен бірге алып қашпақшы болады. Оларға бір жігіт тосқауыл жасайды. Тони сонымен төбелеседі. Сосын артынан Юко келіп көмектеседі. Кейін Тайгер, Тони, әйел үшеуі кетіп қалады. Ал Юко үш американдықпен бірге жүрген азиаттық қызбен төбелесіп, оны өлтіреді. Тайгер мен Сяо Цанға Майкл Бисбинг қарсы шығады. Тайгер Майклмен төбелеседі. Тайгер Майклды құлатып, әйелімен қашып кетеді. Тони, Тайгер ана әйел үшеуі қашады. Артынан ана жігіттер қуады. Скотт Эдгинске бастықтары болып жүрген бір әйел қоңырау шалады. «Істедіңдер ме?» деп сұрайды. Скотт болса, «Бүгін бітіреміз» дейді. Скоттың артынан бір полиция қызметкері пайда болады. Сол кезде Юко келіп, Скоттқа көмектескендей болады. Скотт болса, «Сен кімсің?» деп күмінданады. Ал Юко болса, «Мен сендердің достарыңмын. Мен сендерге көмектесемін» дейді. Ал ана үшеуі тығылатын жер іздеп жүреді. Скотт пен екі Майкл отырады. Қасында Юко. Бірақ Майкл Джей Уайт Юкоға күмәнмен қарайды. Тіпті Юкоға атылады. Бірақ Скотт Юкоға сенгендей болады. Мына үшеуі тағы да әлгі үшеуін тауып алады. Артынан Скотт Эдгинс қуады. Бірақ мыналар қашып құтылады. Жолда оларды Юко тоқтатады. Юко Скоттқа қоңырау шалып, «Олар мында» дейді. Сосын мыналарға қарап, «Сендер қаша беріңіздер. Бұл менің ойыным» дейді. Майкл Джей Уайт тағы да Юкоға тиіседі. Ал қашып кеткен үшеуінің артынан Майкл Бисбинг жетіп келеді. Бөлмені біраз аралайды. Ал мыналар тығылуда. Сосын Тони, Тайгер әлгі әйел үшеуі
Осы бөлмеде қалады. Тони болса асханада тамақ жасай бастайды, сосын шу тамақтанады. Ал әлгілер түнделетіп іздеп жүреді. Қасында Юко бар. Тони Скотқа қоңырау шалады, сосын «Менде ана әйел бар, кездесейік, мен саған әкеп беремін» дейді. Негізі Тони мен Тайгердің өзінше жоспар еді. Скот болса мұналарға бастық екен, бұйрық беріп жатады. Ал Тони болса өзінің бұрынғы танысына барып көмек сұрайды. Ол танысы мұналарға неше түрлі қару-жарақ береді. Сосын дайындалып болған соң әлгілермен келіскен жерге аттанады. Скот Эдгинс болса бірнеше адамдар дайындап қойған екен. Арасында Юко да жүреді. Бірақ Майкл Джей Уайт қоймайды. Тағы да сөзбен тиседі. Бәрі өз орындарында тұрады. Ал түнге қарай Тони мен Тайгер, сосын әлгі әйел шығу келеді. Тайгер әйелмен кіріп әлгілермен сөйлеспекші болады. Ал Тони болса ақырын-ақырын әлгілердің адамдарын қырып жатады. Скот болса ана қызды бері қарай жібер деп жатқанда Тони сырттан адамдарын атып тастайды. Сол кезде екі жақта атыс болып кетеді. Майкл Джей Уайттың артынан Юко келіп өзінің кім екенін айтады. «Сендер менің әйелімді өлтірдіңдер, сол үшін кек аламын» дейді. Солай екеуі төбелесіп кетеді. Ал Тайгер болса Майкл Биспингпен төбелеседі. Майкл Джей Уайт денелі мықты ғой, Юконы жай құлата салады. Ал Тайгер болса ана дәу Майклды құлатады. Майкл Джей Уайт Юконы қылқындырып жатады. Сол кезде Тайгер келіп көмектеседі. Екеуі жабылып ақыры Майкты жерге қадайды. Енді Тони мен Скот қалған еді. Екеуі де бір-бірімен кездесіп керемет төбелеседі. Тинг пен Бойко төбелескендей. Екеуі де мықты екенін білесіздер. Скот Тониді әлсіретіп тастайды. Сол кезде Юко келіп көмектеседі. Скот әлгіге қарап «Оңбаған сатқын» дейді. «Лживая скотина! Зря я Девера не послушал!» Скот Эдгинс сөз жоқ. Жаман кейіпкерді ойнаса да екеуінен де мықты болып көрінеді. Әлгілерімен төбелеседі. Сөйтіп жалғыз өзі екеуінде шығады. Төменгі түсіп Тайгерді атып жаралайды. Сосын есін жиып Тони келеді. Солай бұт-шыт болып төбелесіп, ақыры кеудесіне пышақ қадап Скотты жеңеді. Бір кезде оянған Майкл Биспинг жетіп келеді. Оны әлгі әйел атып түсіреді. Сосын бәрін жеңген мына төртеуі ғимараттан шығады. Мына әйелдің қорғаушысы келіп әлгі Скоттың бастығы әйелді ұстап алдық дейді. Полиция қызметкерлері сонда барады. Солай кино аяқталады.